Істеватсыздар? Қай компания? Казавтодор. Казавтодор. Қанша жер жасайсыңдар әлі? Так, 189-ға дейін барамыз. Қанша километр? 39 километр. Қаншаға жетеді? Біз мына алдында мына жерлер жасап қойып едік, ойнап кетті, қайтадан не істеп жатыр астары. Маған барған соң Атырауға шақыршы, ана басшысын, мынаның басшысын. Казавтожол, Казавтожол ма? Сейітжан дейді. Сейітжан Мұқашев. Накладной қайда? Накладной Везете қайда? груз. Жоқ, қағазымыз бар ма? Қайда? Алып кел, бар қағазын алып кел. Сенің накладной қайда? Мында кел, мында кел, кетпе онда. Мында кел. Мында кел, кетпе. Алып қойдың ғой. Қаяқта? Очкиін сүрдірші, алшы. Қаяқта алып қойды? Вообще қалай накладной зат алып қоясың? Жоқ, қаяққа алып барасың мынаны? Қаяққа алып барасың? Қай фирманікі? Қай фирма машинасы? Қай фирма? А? Қайда алып барасың мынаны? Үйге. А рұқсаты қайда оның? Мынау қанша тонна келатқан? Қанша тонна? Менікі где-то 25 тонна айналасы. Ана жол 8 тоннаға арналған. Қаншама миллиард ақша салып, ана жол жасадық жолды. 25 тонна, 4 есе, 3 есе артық. Нұрым Кенжебайұлы, ана машиналарды тоқтат, мына бәрі кім, местный полиция. Мында сен қайда кетіп барасың? Сен начальник РОВД-сың ғой. Аттан не істеп қашып тұрсың бізден? Мына сенің шаруаң ғой. Анықтаңдар мынаны. Қалдыр, біреуді қалдыр мына жерге. Местный полициямен анықта. Машиналар мына жерге пост қоясыңдар ма, транспортный контроль қоясыңдар ма? Тоқтату керек мынаны.